Қазақ тілі мен әдебиеті оқу әдістемелік кешені жалпы білім беретін мектептің 7-ші сынып оқушыларына арналып жазылған. Аталмыш оқу кешені оқулықтан және мұғалімге арналған нұсқаулықтан тұрады. Оқу құралының мазмұны 2 бөлімге жинақталған. Оқу кешенінде оқу бағдарламасында көрсетілген 15 лексикалық тақырып қамтылады. Лексикалық тақырыптардың негізгі міндеті оқушыларды тақырып аясында тілдік коммуникацияға түсіріп, олардың сөздік қорын молайту, тіл құралдарын орынды пайдалануға, өз ойларын ұтымды жеткізе білуге үйрету болып табылады. Сонымен қатар, лексикалық тақырыптар мазмұны арқылы қоғамдық гуманитарлық, әлеуметтік, мәдени экологиялық және ғаламдық мәселелер көтеріліп, оқушыларды заманауи біліммен қаруландыру мақсаты көзделеді. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні оқу кешенін даярлауда оқушының жан-жақты дамуына мүмкіндік беретін негізгі міндеттерді санамалап айталық. Оқушының білім алуына оңтайлы жағдай жасай отырып, оның қазақ тілін меңгеруге деген мотивациясын арттыру. Осы орайда оқулық көлемінде оқушының жас ерекшелігіне сай қызықты ақпараттар мен интерактивті ойындар жиі ұсынылады. Лексикалық грамматикалық минимумды бағдарға ала отырып, оқушының сөздік қорын дамыту, тілді орынды қолдануға үйрету үнемі басты назарда болады. Оқулықтағы барлық тапсырмалар нақты сабақ үшін таңдалған лексикалық қор мен бұрыннан жинақталған білім мазмұнына негізделіп құрастырылған. Ал оқушының рецептивті және продуктивті дағдыларын дамыту мақсатында да сөзді дұрыс қолдана білуге үйрету және суретпен жұмыс тапсырмаларын ұсыну өте сәтті берілген. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша дайындалған аталмыш оқу әдістемелік кешенінің тапсырмалары оқушыға оқыған ақпаратын орынды қолдана білуге, берілген тақырып аясында өз ойын жүйелі жеткізуге, ұтымды презентациялауға, ұлттық және мәдени құндылықтарды бойына сіңіруге көмектеседі. Диаграмма, сызба, кесте, сурет үлгісінде ықшамдалып берілген мәліметті интерпретациялауға жаттығып, функционалдық сауаттылығын арттырады. Оқулықта берілген әр сабақ арасында өзара тығыз байланыс орнаған. Оқушының бұрыннан алған білімін негізге ала отырып, білімді алдағы сабақтар бойында толықтыру мақсат етіледі. Бұл орайда мазмұндық жағынан да әр сабақта білім толығып отырады. Және лексика-грамматикалық білім де біртіндеп ұлғаяды. Нәтижесінде оқушылар меңгеруге тиіс білімді оңай игеретін болады. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша дайындалған оқу кешенінде мұғалімге әдістемелік көмек көрсету мақсаты да көзделеді. Онда оқулықта ұсынылған әр сабақтың дұрыс ұйымдастырылып өткізілуіне бағыт-бағдар беретін дайын сабақ жоспарлары ұсынылады. Сабақ жоспарында нақты сабаққа арналған лексикалық минимум, бағалау критерийлері, сабақ тапсырмаларын сынып деңгейіне сай түрлендіріп отыруға арналған идеялар, қосымша дамыту тапсырмалары берілген. Сонымен қатар, мұғалімге арналған нұсқаулықта мұғалімнің қосымша сабақтарда қолдануы үшін немесе оқушының өз бетіндік жұмысын ұйымдастыру үшін сканерлеп қолданатындай оқыту ресурстары, тіпті дайын сабақ түріндегі үлестірме материалдар ұсынылады. Құрметті ұстаздар, болашақ ұрпағымыздың біліміне алаңдайтын жанашыр зиялылар, қазақ тілінің өсіп өркендеуі, қолданыс аясының бұрынғыдан бетер кеңеюіне өз үлесімізді қосу мақсатында дайындаған зияткерлік еңбегіміздің таныстырылымын аяқтаймын. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша жазылған оқу құралы сіздердің сенімді серігіңізге айналады деп сенеміз.